кеше түнді кабул мешітінде белгісіз біреу 14 адамды атып өлтіріп тағы 40 адамды жаралаған ауғанстан президенті Ашраф ғани бейбі тұрғындарға жасалған бұл шабуылды адамзатқа қарсы жасалған қылмыс деп айыптады ашура діни мерекесіне орай карте шахи мазарына халық көп жиналған екен Көгерлердің сөзінше полиция формасын киген белгісіз адам алдымен есік алдында отырған полиция қызметкерін атып өлтірген артынан мешітке кіріп жиналғандарға оқ жаудырған көп замай кабул қауіпсіздік қызметі қылмыскердің өзінде атып өлтірді әзірге қылмыстық шабуылды ешбір террористік үйім өз мойнына алған жоқ